Почему полицейские, когда я им уже сообщаю, что я журналист, они даже не проверяли мои документы, обвиняют меня, что у меня не было жилета. Если не было жилета, это разве повод вообще затолкнуть, вот так вот держать? Тут столько человек вообще просто сидят. Этот он вообще мимо проходил. Да. И вы тоже, да, мне кажется? Да. Сожурнайся. Да. Но беспредел уже так сдаться надо. Да? Пожалуйста, беспредел уже так. Вы справляете правильно стало так. Онда халықтан милиция көп. Мен түсінбеймін бұл жағдайды қалай болды. Сонда өзіміздің Қазақстанда жүре алмасақ, сөйлей алмасақ, өз дегенімізді айта алмасақ, түсінбедім мен қалай болды. Үйге жете алмасақ, қазір мысалы әйелім больницада жатыр, мен сонда бара жатырмын. Не болды сонда, не қамап қойды. Даже сөйлеспейді де. Команда берген, мына жоғары жақтан команда берген, әпетомның бәрі. Бұлас жоқ бізде, шындық жоқ. Вот мен айтарым сол. Позовите этого полицейского. Да. У нас были выборы, у нас теперь другой президент. Однако в стране ничего не меняется, как вы сами видите. Это точно. У нас вроде есть закон, а вообще о проведении митингов, мирных шествий, однако там все оговаривается в этом законе, ничего фактически не соблюдается. Зирна полиция көлігінің ішінде тұрмыз қазір. Маған енді қойылып тұрған айып, сенің үстіңде жилет болған жоқ. Я жилет болған жоқ, мен оны киіп үлгерген жоқ. Бірақ мен айтып тұрмын ғой, мен журналистпін, куәлігімді көрсетейін деп. Оған мүлде қатынан жоқ. Мен ойымша полиция қызметкері сәл де болсын еркін сақтап үйренуі қажет. Бүгін өздеріңіз білесіздер, осы 21 күні Қазақстанда митинг болуы мүмкін деген ақпарат әлеуметтік желілер арқылы таралған болатын. Жалпы Қазақстанда экстремистік деп танылған қтт қозғалысының ұйымдастыруы мүмкін митингісі не байланысты? Не, мына болады деп хабарланған жерлерін барлығы қоршалған. Анда митинге байланысты ма, болмаса жеке өздерінің ойларын білдіруге жиналды ма, көшеден өтіп бара жатқандар ма, бәрі белгісіз, барлығын топырлатып, шет шетінен қамап, осылай міне алып кетіп жатыр. Тіпті бүгін мұндай жағдай жалпы республиканың бүкіл қалаларында болып жатыр. Мысалы, мен нақты өзім білетін Жаңаөзен қаласы. Ол жерде мұнайшылардың белсенділерінің барлығын әртүрлі қалаларға оқуға жіберген. Оқуға деген сөз тырнақшаның ішінде. Олардың бірнешеуі Алматыда.